Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Қазақстан тарих сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы 1837-1847 жылдардағы Кенесары Қасымұлы бастаған ұлт-азаттық қозғалыс. Сабақта мынандай мақсаттар қойып отырмыз. Бірінші, Кенесары Қасымұлы бастаған ұлт-азаттық қозғалыс ерекшеліктерін көрсету. Екінші, Кенесары Қасымұлының тарихи тұлғалық қасиеттерін даралау. Кенесары Қасымұлы бастаған 1837-1847 жылдар көтерілісі неліктен ұлт-азаттық қозғалысқа айналды? Осындай зерттеу сұрағын біз таңдап алып отырмыз. Олай болса, сабағымыз бастамас бұрын ой түрткі сұрақтарын ұсынғым келіп отыр. Олармен танысатын болсақ, бірінші, ұлт-азаттық қозғалыс ұғымын түсіндіріңдер. Екінші, ұлт-азаттық қозғалыстың мақсаты қандай? Үшінші, Кенесары Қасымұлы туралы не білесіңдер? Енді осы сұрақтарға жауап іздеп көрсек, мынандай жауаптар қарастыратын боламыз. Әрине, ұлт-азаттық қозғалыс бұл барлық халықтарға тән, сондықтан да отар елдерге тән тарихи құбылыс және отар халықтардың отарлық езгіге қарсы жалпы халықтық күресі. Бұл енді қазақ халқына да тән, қазақ халқының тарихы ұлт-азаттық қозғалысқа, көтерілістерге толы. Соның ішіндегі айтулысы да бірегейі де осы Кенесары Қасымұлы бастаған ұлт-азаттық қозғалыс. Әрине, әр ұлт-азаттық қозғалыстың өзінің мақсаты бар, міндетті түрде себебі бар. Әрбір сабақта осы мақсат себептермен бастаймыз. Және осы ұлт-азаттық қозғалыстың көшбасшылары міндетті түрде қарастырылады. Және Кенесары Қасымұлы сияқты тарихи тұлғаның мына жерде біз негізгі рөлін ашып көрсеткіміз келеді. Енді Кенесары Қасымұлы кім деген сұрақты талдайтын болсақ, әрине біз жақсы білеміз, Абылай ханның ұлдарының бірі Қасым төренің баласы. Бұл жөнінде де тарихи деректер көп. Сабақ барысында негізі тарихи деректерге көбірек көңіл бөлгенді дұрыс деп санаймыз. Өйткені нағыз көтерілістің, қозғалыстың шындығын осы тарихи деректер арқылы танып білеміз. Енді осы Кенесарыға байланысты шежірелер тарихта бар деп айттық. Соның ішіндегісі Абылай ханнан таратылатын мына жерде кесте көрсетіліп тұр. Абылай ханның ұрпағының бірі Қасым, Қасымнан бірнеше баласы бар, соның ішінде Саржан, Есенгелді деп айтып кетсек, одан кейін Кенесары. Бір айта кететін мәселе, осы барлық Кенесарының бауырларының барлығы отаршылдық қарсы күресіп, сол жолда барлығы халықтың тәуелсіздігі үшін күресіп кеткен болатын. Енді Шәкәрім Құдайбердиевтің да шежіресі бар. Бұл шежіреде Кенесарыны былай таратады. Міне, мына жақ сол жақтағы бағанға қарасақ, белгілі қазақтың ханы Есімнен тарайды. Есімнен Уәлибек, Уәлибектен Абылай. Абылай бұл әрине Кенесарының атасы. Сол Абылайдың атымен аталып кеткен біз жақсы білеміз. Одан кейін Уәли, міне одан кейін Абылай хан, Абылайдан кейін Қасым, Кенесары. Осылай таратып береді. Енді ізден деген бағаны ұсынып отырмыз. Біз ол жерде не? Көтерілістің себептері, мақсаты мен дайындығын талдап, нәтижесіне болжам жасаймыз. Енді көтерілістің себебін не тоқталатын болсақ, әрине біз бұл жерде 1822 жылғы Сібір қырғыздары туралы жарғыны айта кетуіміз керек. Бұл жарғы қазақ халқы үшін үлкен зардапқа әкелді. Ең бірінші қандай? Осы жарғыдан кейін хандық билік қысқарды. Ресей отаршылдығының бұл басы деп айтуға болады. Осының нәтижесінде қазақ жері 3 сатылы басқаруға енгізілді. Не арқылы? Округ, болыс, ауыл. Міне. Және осы ереженің негізінде қазақ сұлтандары, басқа да ақсүйектерінің билігі қысқара бастады. Негізгі билік, міне көріп отырмыз, облыстық басқармаларға келді. Одан кейінгі реформа арқылы генерал-губернаторлардың қолына кеткен болатын. Енді әрбір көтерілістің белгілі бір мақсаты бар.
бұл қозғалыстың мақсатына келетін болсақ, қазақ елінің патшалы Ресейдің құрамына қосылып үлгермеген өңірлердің дербестігін сақтау, әлі қосылмаған аймақтар бар болатын. Келесі, қазақ жерлерін бекіністер мен округтік билеу арқылы отарлауды тоқтату. Және де мына Орта Азия жағынан болған қысым, оның ішінде қоқандықтардың тепкісіндегі қазақтарды азат ету. Енді жаңа себептерін айттық. 1822 жылғы жарғы дедік. Қазақ жер тапшылығына ұшырау. Назар аударайық. Әрине, осы сабақ барысында біз Кенесарының жаңа бірнеше қасиетін ашуды мақсат еттік қой. Соның ішінде мынау дипломатиялық салаға өте көп көңіл бөлгеннің куәсі болып отырмыз. Мына жерде тарихи құжат берілген. Батыс Сібір генерал-губернаторы Капсевичке ультиматум іспеттес мынандай хат жолдаған екен. Сол хаттың қысқаша ғана мазмұнын айтатын болсақ, былай дейді: сіз менің мына сұрақтарыма жауап берсеңіз екен. Сіздер неге біздің халыққа қысымшылық жасап отырсыздар дейді. Біздің жерде неге құрылыстар салынып жатыр? Суымызға неге ау құрылған? Және де бір белгілі маңызды мәселе қойып отқан Кенесарының: менің әкем мен ағам уәлидің мұрагері хан болып сайланған Ғұбайдолла серіктерімен бірге зорлықпен ұсталды. Ғұбайдолла Ресейге қандай қиянат жасаған екен, маған айтыңыздар дейді. Және де осыны айта келіп Кенесар айтады: осының барлығы тоқтатылмаса, бұл жағдайда ренжімейтін боларсыздар. Ресей жерін алатын болсақ, оған байланысты біздің арам ниетіміз жоқ. Ал енді сіздер бізге қарсы соғыс ашатын күнде бізде қарап отыра алмаспыз деп хат жолдаған екен. Әрине, көтерілісті Кенесары бірден бастаған жоқ, ол түсінді. Ресей сияқты алып мемлекетке қарсы күрестің оңайға соқпайтын. Сондықтан да 1837 жылы да тағы да Ресейдің патшасы, сол кезде Николай біріншіге хат жазған екен. Онда не дейді? Сіздің арғы бабаларыңыз, ал бізде менің атам Абылай патшалық құрған уақытта халық бейбіт және тыныш жағдайда өмір сүрді дейді. Оны ешкім бұзған емес. Екі жақта өзара сауда жасады. Біздің жұртымызға ешқандай да салық салынған жоқ. Ал одан кейінгі мезгілде бәрі өзгерді. Біздің халқымыздан салық жинала бастады. Кейінгі қиын жағдайды баяндап отыр. Дуан дейді, 8 дуан округтер құрылған айтады. Енді осыдан кейін әрине бұл хатында да біраз талаптар қойды, бірақ Ресей үкіметі, Ресей патшасы да бұған құлақ асқан жоқ, еріксіз көтеріліске шығуға мәжбүр болды. Енді көтерілістің ерекшелігін қарастырып жатырмыз ғой. Бірнеше ерекшелігі бар, соның ішінде бұл көтерілістің өте ұзаққа созылғандығы. 10 жылға созылды, хронологиясы өте тартысты оқиғаларға толы. 10 жыл бойы күрес жүргізді. Біз айта кетуіміз керек, Ресей бұл күресті баса алған жоқ, бұл көтерілісті. Енді ең маңыздыларына тоқталатын болсақ, мынау Ақмола бекінісін басып алуы, өртеп жүру. Одан кейін негізгісі 1841 жылғы оқиға, бұл Кенесарының хан сайлануы, қазақ мемлекетін қалпына келтірілуі. Бұл көтерілістің белгілі бір мақсатына жеткенін де көрсетеді. Енді осы салаға жеке тоқталатын болсақ, мына жерде картамен жұмыс ұсынылып отыр оқушыларға. Неге? Көтеріліс ауқымын көрсету бұнда. Біз негіз назар аударуымыз керек. Неге картасын тұр? Өйткені көтеріліс орта жүзде басталғанмен кіші жүз, ұлы жүздің де жерін қамтып кетті осы көтеріліс. Бүкіл Қазақстанды қамтыды. Көтеріліс мақсатына жетті ме деген баған ұсынылып отыр оқушыларға. Ойды жалғастыр деп аталады. Енді осыған жауап іздейтін болсақ, ең бірінші жаңа айттым, қазақ хандығының қалпына келтірілуі. Бұл Кенесарының керемет жетістігі. 1841 жылы Кенесары Қасымұлы хан сайланды. Қазақ хандығы қалпына келтірілді. Кенесары хан бір орталықтан басқарылатын мемлекет құрды. Неліктен? Өйткені Ресей сияқты алып мемлекетпен бұл міндеттер шешпесе күресе алмайтын ол жақсы білді. Енді арнайы кеңес құрылады. Кімдерден тұрды олар? Билер мен сұлтандардан тұрды. Алым, салық және сауда саттық саясатын жөндеді. Онсыз қаражат, басқа да көтеріліске қажетті нәрселердің табылмайтын белгілі. Қарулы күштер құрылды. Кенесарының қарулы күштерінің саны 20 мыңға шейін жеткенін біз жақсы білеміз. Міне қазақ хандығы деп арнайы
беріп отырмыз. Өйткені қазақ хандығын айттық қой, қалпына келтірген соңғы хан қазақтың Кенесары Қасымұлы. Енді ой талқы ұсынатын болсақ, оқушыларға неліктен көтеріліс жеңіліске ұшырады? Толық жеңу мүмкін бе еді? Өз пікіріңді айт деп ой талқы ұсынып отырмыз. Әрине, көтерілістің жеңуі мүмкін деп айту қиын. Ресей сияқты алып мемлекетке қарсы қанша жыл күрескенмен ол жеңу ол кездегі шын мәнінде мүмкін болмады. Бірақ соған қарамастан Кенесары 10 жыл бойы күрес жүргізді. Басқа да көрші қоқандықтарға, қырғыздарға ұсыныс жасағанын біз жақсы білеміз. Бірақ олардың ешқайсысы Кенесарыны қолдаған жоқ. Ал енді қазақ қоғамына байланысты айтатын болсақ, қазақ халқының рулық патриархалдық жіктелуі. Біраз сұлтан билер көп қолдады, бірақ негізгі бөлігі Кенесарыны қолдаған жоқ. Ру аралық қайшылықтар. Одан кейін Ресей билеушілерінен жеңілдіктер алған ақсүйектердің бір бөлігінің орталықтанған феодалдық мемлекет құруға мүдделі болмауы. Ресейдің бұл жұмысқы саясаты деп айтуға болады. Кенесарының өзін қолдамаған ауылдарға зорлық, озбырлық көрсетуі. Кенесарының қатаң саясат ұстанғанын білеміз. Өзін қолдамағандарды қатаң жазалады. Және де жаңа айттық, Орта Азияда хандықтар көршілеріміз Қоқан, Бұхар феодалдарымен соғысып, күшін сарқыған Кенесары тобының Ресейге қарсы бірге алмауы. Енді Кенесары жайлы да тарихи құжаттар, деректер өте көп. Солардың ішінде Ресей тарихшысынікі берілген Середа дейді. Кенесары хан өз жасақтарының мәртебелі әміршісі бола білді. Оның рухы дем берген жауынгерлерге европалық әскер қолбасшыларының өзі қызығар еді дейді. Мына еуропалық зерттеуші Томас Аткинсонның да жазбалары бар. Онда да керемет сипаттамалар берілген. Ол былай дейді: егер білікті офицерлер болса, қазақтар әлемдегі ең әйгілі атты әскер құрар еді дейді. Оларға тарихта даңқы асқан Шыңғыс хан жиһангерлерінің керемет қасиеттерінің бәрі тән. Енді Кенесарыға байланысты шығармалар бар. Кенесары Наурызбай дастаны бар, Нысанбай ақынның. Одан кейін Мұхтар Әуезовтің Хан Кене пьесасын жазды. Есенберлиннің Қаһар романы осыған арналған. Біз білеміз, Ермұхан Бекмаханов Кенесары көтерілісін зерттеймін деп 25 жылға сталиндік жазалауға ұшырағанын білеміз. Басқа да мақалалар өте көп. Шын мәнінде бұның бәрі Кенесарының тарихи тұлға екенін көрсетеді. Бөкейхановтың да Қасымұлы туралы жазған естелігі бар екен, Алаш көсемінің. Кенесары тарихи тұлға ретінде есте қалдыру мақсатында бірнеше шаралар жүргізілді. Соның ішінде 2002 жылы Көкшетау қаласында халықаралық конференция өтті. Одан кейін Ресей мемлекетінде Молодая гвардия баспасынан «Жизнь замечательных людей» атты серияда Едіге Уәлихановтың Кенесары ханға байланысты кітап жарыққа шықты. Мынау 2001 жылы Кенесарыға арналған ескерткіш қойылды. Мына Астанада. Әрине, сабағымыз қорытындылайтын болсақ, Кенесары кеткен соң ессіз қалды тағымыз. Наурызбай төре кеткен соң бастан тайды бағымыз. Бұлбұлдай сайрап жүредік, байланды тілмен жағымыз деп Нысанбай ақын айтқандай, Кенесары болашақ ұрпақтың есінде мәңгілік сақталатын сөзсіз. Назарларыңызға рахмет.